әлемге танымал болып үлгірген қазақстандық көріпкел Қажет Ахметжановна жақында ғана қызықты деректермен бөліскен болатын. Жоғарғы күш, ғалам, бізге тағдырымыз жайында қандай белгілерді жібереді деген тақырыпты кеңінен тарқатып көрсек, біздің ғалам өте жұмбақ күйде қозғалады. Ол дәл сіз аяққа тік тұрып кету үшін сіз кім болуыңыз керек, осының барлығын жүзеге асыру үшін біздің ғалам баршамызға белгілер жіберіп отырады, сондықтан да сіз оның жіберген белгілеріне назар аударуыңыз керек. Алайда жоғарыдан келетін белгілер үнемі түсінікті немесе айқын бола бермейді. Мысалы, біз алдағы уақытта қаржыдан қиналмас үшін мүлдем тақырға отырып банкрот болуымыз керек шығар. Тағдырымыз осының барлығын жайдан жай жібермейді, жайдан жай болдырмайды. Адам осының барлығынан сабақ ала біліп, өмірлік тәжірибесін дамытып отыру керек. Сондай-ақ, жаныңыз қалаған жұмысты жасау үшін, немесе оны табу үшін, қазір амалсыздан жасап жатқан жұмысыңыздан шығуға да тура келуі мүмкін. Ал көп жағдайда, тағдыр бізді сүйікті адамымыздан айырып жатады. Сүйіктіңізбен айырылысқаннан кейін, өзіңізді шын сүйетін, тағдыр қосқан сүйікті адамыңызды кезіктіресіз. Осылайша, тағдырдың өзі сізді қажет емес адамдардан алшақтатып, өзіңіздің нағыз тағдырыңыздағы адамға кезіктіреді. Негізі, сіз мұқият болып, тағдырыңыздың сізге беріп тұрған сигналдарын, яғни белгілерін мұқият байқайтын болсаңыз, бұл өмірде өз орныңызды тауып, нағыз бақытты адамға айналасыз. Осылайша, сіз өз қалаған өміріңізге қол жеткізесіз. Көріпкел Қажет ханым осы орайда өз кеңестерімен бөлісті. Сіздерге айтқым келетін осындай белгілердің бірі бұл қуаныш, яғни қуану тәжірибесі. Мен өз клиенттеріме, шәкірттеріме осыны үнемі айтып отырамын. Қуаныш ол ең керемет жетекші. Сіздің жол серігіңіз, яғни қазіргі тілмен айтқанда сіздің мықты GPS навигаторыңыз. Сіз егер шын мәнінде қуанышты сезетін болсаңыз, демек сіз тура жолдасыз. Яғни, сіз жасауыңыз керек нәрсені жасап жүргендігіңізді білдіреді. Мұның тағы да бір пайдасы, сіз өзіңізге ұнайтын жағымды нәрселерді жасайсыз. Көбісі өз-өздерін зорлап, қаламайтын нәрселерін жасап, бақытсыз, мұңлы болып жүреді. Сондықтан да өзіңізге ұнайтын, сізге қуаныш сыйлайтын нәрсені ғана жасауыңыз керек. Егер сіз жасап жатқан жұмысыңызды ұнатпай, немесе тұрып жатқан жеріңіз ұнамаса, демек сізге жоғары жақтан белгілер келіп жатыр. Сізде бос отырмай, осы жағдайды реттеуге тырысып, өзіңізге ұнайтын жағын жасауыңыз қажет. Өміріңіздің барлық саласындағы өзгерістерге, болып жатқан жағдайларға мән беріңіз. Сізге қуаныш сыйлайтын сәттер бар ма? Осыны аңғарыңыз. Егер сіз шын мәнінде бақытты, сол нәрсеге разы болып, әрі бұл сізге қуаныш әкеліп тұрса, демек, тағдырыңыз сізге бұл сіздің орныңыз, сіздің тағдырыңыз екенін білдіреді. Сондай-ақ, кез келген физикалық ауырсынуларға, жарақаттарға, ауруларға мән беріңіз. Өйткені, кез келген ауырсыну немесе ауру сізге әлденеден хабар береді ғой. Сондықтан да, осындай нәрселерге дер кезінде мән берсеңіз, сіз өзіңізді жағымсықтардан сақтап, аурулардың асқынуынан қорғайсыз. Алайда, кейде сізде физикалық емес, ішкі жаныңыздағы жағдай күзелтуі мүмкін. Мұның барлығына өзіңіздің жабықтығыңыз, мұқиятсыздығыңыз себеп болады. Жаныңыз ауырса, демек сіз ішіңіздегіні сыртқа шығарып, оның себебін анықтап, өзіңізді мазалаған нәрсені бүкіп отыра беруіңіз мүмкін. Сондықтан да іште негативті, уайымды, тағы да басқа сезімдерді сақтамаған жөн. Жоғарғы күш адамдарға физикалық ауырсынуларды сіз оған назар аудару үшін жібереді. Ал Қажет ханымның үшінші кеңесі, бұл сіздің басыңыздағы естен кетпейтін нәрселер болуы мүмкін. Яғни, белгілі бір музыка сіздің басыңыздан кетпей, оның сөздерін үнемі қайталап жүресіз, немесе бір түсті бірнеше мәрте көруіңіз мүмкін. Мысалы, басыңыздан шықпай жүрген әннің сөздері «Кешірші жаным», «Ұмытшы» деген сөздер болса, демек сізді де сол мәтіндегі проблема қинап жүр деген сөз. Құрметті көрермен, Қажет ханымның сөздерінен шығарар қорытынды, бұл адам жанының нәзіктігі, іштен түңілмей, сыртқа шығара білу керек деген сөз. Сіздің жаныңыз, өміріңізде орын алып жатқан жағдайлардың барлығы дерлік сізге жол нұсқап, белгі беріп отыр. Тек осының барлығын дер кезінде түсіне біліп, өзіңізді мұңаюға, түңілуге, итермелуге тырыспаңыз. Керісінше, қуанатын мүмкіндіктерді іздеп, жаныңызға жақын нәрсені таңдаңыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.